Саламатсыздар. Бүгінгі тақырып 63% бойынша санды табу. Проценті бойынша санды табу деген тақырыпты өтеміз. Енді бұл өткендегі сабаққа қарағанда бір ғана айырмашылығы бар. Енді сан бойынша емес, енді проценті бойынша санды табуымыз керек. Енді бізге есепте тек процент беріледі да, сол проценттің санын табуымыз керек. Ол үшін қандай формуланы қолданамыз, қалай есептер шығарамыз. Ал енді бастайық. Бірінші есептен бастап шығарып, сіздерге түсіндіріп кете салайын. Алтыда үшінші тақырып проценті бойынша табу. Бұл жерде проценті бойынша сан табуда мынау формуламен шығарсақтар да болады. Б енді бұл жерде бөлу болады. П 100%. Мынау пайыз деген білдіреді. Пайыз қойып қойсақ та болады, бұл жерге қоймасақ та болады. Бұл проценті бойынша есеп шығару кезде осы формуланы қолданамыз. Проценті бойынша санды табу кезінде осы формуланы қолданамыз. Аз бір 2-3 тәсілді көрсетемін. Сол тәсілді қайсы оңай, сол жолмен шығара бересіздер. Жауабы бірдей шығады барлық жерде де. Тек ережемен және шығару жолын қай тәсілді қолдансаңыздар да өз еріктеріңізде. Ал бастайық. 1142 есеп не дейді? 1142 есепте проценті бойынша санды табыңдар дейді. 1% 8-ге тең дейді. Осының санын табу керек. Яғни мені қараңыздар, мені процент бойынша санды табуымыз керек. Бізде тағы сондай проценті бойынша санды табу. Яғни мына 1% 8-ге тең санды табу үшін біз мына формуланы қолдансақ та болады. Немесе мына түрде ереже бойынша шығарсақтар да болады. Ереже бойынша осы формуланы қолданған. Сіздерге бірінші пропорция түрін көрсетейін. Мына жерде 1% 8-ге тең болса, яғни алғашқы қандай сан берілген, ол сан табу үшін x 100% деп аламын. Алғашқы санымыз 100%, бірақ ол сан бізге белгісіз, соны тап деп жатыр. Ал мына пайыздың астына 1% жазам. Мына пайыздың астына 1% жазам. X-ның астына 8-ді жазам. Мынау арқылы, пропорция арқылы да шығаруға болады. Бұны сіздерде келешекте 6 сыныпта шығарасыздар. Берілген осылайда жазып алып, бірдесен шығаруға болады. Ал ереже бойынша мынау формамен шығаруымызға да болады. Ал енді бастайық. Осы формаға көше салайық. А дегеніміз ізденімді шама. Б деген мынау 8-ге тең. П деген 1-ге тең. 100% өзі жазылып тұрады. А дегеніміз бізде X-ті табылатын шамамыз. А деп алсақ та, X деп алсақ та болады. Мен А деп алсайын. А тең. Бұның орнына 8-ді қоям. Бөлу. П-ның орнына 1%-ді қоям. Мынау 100%. Көп жағдайда пайызды жазбай шығара берсеңіздер де болады. Ал бұл есепті қалай шығарамыз? Бұл есепті сіздер білесіздер. Ережеге сай 8 болып жазылады да, мына бөлуші көбейтуге айналып 100%, 100 жоғары жағына шығады да, бір бөлшектің бөліміне түседі. Мына жерде пайыздар қысқарып кетеді, оны жазбасаңыздар да болады, дәл осылай жазып кетсеңіздер де болады. Сонда 108-ге көбейтсек 800 болады. Міне, 1% 8-ге тең санның 800 екенін білдік. Дәл осылай шығарып кете береміз. Сіздерге қайсы оңай, сол жолмен шығара бересіздер. Формамен шығара беріңіздер онда. Ал кеттік. Енді 1% 2,6-ға тең екен. Енді бірдесен жаза берем. 2,6-ны қоям. Бөлу 1% 100%. 2,6 болады. Көбейту болады. Мына 100 алымына шығады да, бір бөлшектің бөліміне түседі. Осы жол сіздерге оңай болады негізі. 2,6-ны 100-ге көбейтетін болсам, мына үтірден кейін оңға қарай 2 0 ма? 2 сан үтір жылыштам, сонда үтіріміз алда келеді, және 1 0 қосылады, сонда 260 болады. Немесе 2,6-ны 100-ге көбейтті жазсаңыздар болады. Мұнда тұр ғой, ешнәрсе жоқ. Ал екінші есебін шығарайық осының. 2% 6-ға тең дейді. Бірдесен шығарып кете берейік. 6 бөлу 2 100 деп алайық. 6 көбейтеміз 100, бөлеміз 2-ге. Осы оңай істерге. Қысқартамыз. 6 мен 2 қысқарады. 6 алымда көбейтіп тұр деген сөзді бұлай жазуға да болады. Міне, негізі. Міне, 6 2-ге қысқарады, 3 болады. 3-ті 100-ге көбейтесіздер, 300 болады. Әрмен қарай 3/4. Бұны да дәл осылай осы жолмен шығарамыз. 100-ге бөлеміз 2-ге. Бұл 1,7 болады. 3/4 2-ге бөлсе көбейтеміз 100-ге. 1700 болады. Ой, 1700 болды. 170 болады дегенім. 170 болады. Үшіншісі. 10%-ын табуым керек. 0,8 бөлу 10 бөлу 100. 0,8 көбейтеміз 100-ге, бөлеміз 10-ға. Бірінші ондық бөлшек жазылады, екіншісі кері бөлшек айналады. Ол ережеге сай, сондай өзінің ережесі бар. Соны қолданып та шығара беруге болады. 0,8 болады, 10-ды 100-ге бөлетін болсақ 10 болады. Сонда 8 болады. Енді 2,2.
дәл осы жолмен шығара береміз. Біз 10-ға. Так, 22 болады. Төртіншісі. Так, төртіншісі 20% тауымыз керек. 12 бөлу 20 бөлу 100. Так, 12 көбейту 100 болады. Бөлеміз 20-ға. Мына 5 болады. 12 көбейту 5 60 болады. Так, әрмен қарай. Екіншісі 60 кетті. Енді 30-дың 20%-ын табамыз. Бұл 30 көбейту 100 алынма шығар, бөлінеді 20-ға. Дәл осылай 5-ке 150 болады. Так, 5-ші есеп осының. 8 көбейту 100 бөлінген 25 болады. Так, 8 көбейту 4 болады. 100-ді 25-ге бөлсеңіздер 4 болады. Мына 32 болады. Міне. Осы жол әрі қысқартқанға, әрі есепте шығарғанға сіздерге өте ыңғайлы. 12-ні. Опа. 12 көбейту 100 25. Яғни 100-ді 25-ге бөлсеңіздер 4 48 болады. 6-шысы. 90-ды 90, 102-ге бөлесіздер 2 болады. 180 болады. Так, 0,3 50 100 еміз 50-ге 6 болады. Міне. Дәл осылай шығарып кете береміз. Ал енді 1143 есеп. Проценті бойынша 100%-ын табыңдар дейді. Проценті бойынша санды 100%-ын табыңдар дейді. Бұл да дәл солай. 12-ні бөлемін 3%-ға. Так, бұл деген 12 көбейту 100 бөлу 3 деген сөз. Так, 12-мен 3 қысқарады 400 болады. Қайсы қысқарады, соны қысқартып, есепті жеңілдетіп шығара беріңіздер. Бөліп, одан кейін көбейтіп жатпайық. Қай жолмен шығарсаңыздар да сіздерге ыңғайлы, әрі жылдам, әрі жеңіл жолды әрдайым таңдаңыздар. Барлық есепті өте оңай жеңіл жолмен шығаруға болады. Қиындатпаңыздар, ол өздеріңіздің қолдарыңызда. Тағы арасы көбейту деген сөз. Мысалы, мына 115-ке қысқартуға болады. Ол үшін бүйтіп өте болады. Так, 12-ні 3-ке қысқартамыз. 12-ні 3-ке қысқартамыз. 4, мына 100 болады. 15-ті 3-ке қысқартамыз, 5 болады. 100-ді 5-ке бөлеміз қанша? 20 болады, міне. Сонда 80 болады. Міне осылай істеп беруге болады. Мына жерде мынаны 3-ке қысқарттық, мынаны 3-ке қысқарттық. Кейін мынаны 100-ді 5-ке бөлдік, 20 болды. Так, 100%-ын табыңдар дейді. Болды, 100%-ын таптық. 100%-ы 80 деген сан екен сонда. Әрмен қарай 15-ті. Дәл осылай ғой. Ой, 21. Мына жерде 12-ні 3%-ын таптың. Так, кешіресіздер, мына жерде мынау есеп, қосымша есеп болсын сіздерге. Мен 15-ні 3%-ын тауым керек екен. 15 бөлінген 3. 12-ні 15%-ын тауып қойыппын. Қосымша қосып, бұны ешнәрсе етпейді, жаза бересіздер. 15 100 бөлу 3 дейді. 15-ті 3-ке бөлеміз 5. 500 болады екен 100%-ы. Енді 21. 3 бөлінген 100. 21 көбейту 100 алынма шығады, бөлінеді 3-ке. 700 болды міне. Енді 24-ті алайық. 300. Бұдан 24 көбейту 100 бөлу 3 болады. 800 болады. 24 3-ке бөлу 8, 100-ге көбейтесіздер, 8-ді 800 болады. Так, 36. 36 көбейту 100 бөлу 3. 36-ны 3-ке бөлсеңіздер. Так. 3600-ді 3-ке бөлек. 1200. 36-ны 3-ке бөлесіздер. 12, оны 100-ге көбейтеміз. 1200.
Так, бұл бітті. Енді екіншісіне көшейік. Екінші есебіміз 10% табуымыз керек. 0,4 бөлу 10% бөлеміз 100-ге. Одан 0,4 көбейту 100% бөлеміз 10-ға. Так, 40 болады. Мына 0,4, мына 10 болады, 4 болады деген 4 шығады. Бұл 85 болады. 9,125. 100-ге көбейтіледі, бөлінеді 10-ға. Так, 925 көбейтеміз 10-ға. 92,5 шығады. Міне, әрмен қарай. 12,7. Жүз 27 шығады. 28. 280. Дәл осылай үшіншісін шығарамыз. 60%. 60%-ы 42-ге тең дейді. Осыны табуымыз керек. Ол үшін 42-ні бөлеміз 60-ға. И 100-ге бөлеміз. Ол үшін 42 көбейту 100 дейміз. Бөлеміз 60-ға. Өте оңай жолы. 100 мен 42 мен 60 қысқартуға болады. Қанша болады? Бұл жерде бетейік. Ең оңай жол сіздерге мынаны 10-ға бөлейік, мынаны 10-ға бөлейік қысқарту жолын көрсетіп жатырмын. Сонда 42 көбейту 10, мынауымыз 6 болады. Міне, енді 42-ні 6-ға бөлеміз 7, көбейту 10 тең 70 болды. Оңай жолын көрсетіп жатырмын. Тез игеретін жолың. Өстіп алып шығамыз. 72, 60. Бұны да дәл солай. Мынау 10, мынау 6 болады. Так, бұл 12 болады, көбейту 10 болады. 120 болады. 72-ні 6-ға бөлсек 12 болады. Енді 84. Бөлеміз 60, бөлем 100-ге. 84 көбейту 100 болады. Мына 60 бөлшектің бөліміне түседі. Кері бөлшек айналады деген сөз ол. Так, дәл солай 10 бөлу 6. 84 6-ға бөлсек 34 ба? Жоқ, 13 болады. 84-ті 14 болады екен ғой. 14 көбейту 10 тең 140. 102 келді енді кезекте. Дәл осы ережемен шығара берсеңіздер, ертең кез келген есепті шығара аласыздар. Осы оңай жолды қолданып. Так, 102 17 көбейту 10 170 болады. Міне. 114-ке келейік. Бірдесін жаза салайын бұны, 100 бөлу 60. Кері шамаға айналдыра салдым. Мынау 10, мынау 6 болады. 114-ті 6-ға бөлек 19 болады екен. 10 тең 190 болды. Міне. Бітті. Енді 1144 кезекке көшейік. Так, 1144 есепке көшейік. Бұл жерде фермер 72 гектар жерге алма ағаштарын отырғызды. Бұл оның барлық жерінің 40% дейді. Тұр, бағана формуланы қолданамыз ғой, мына формуланы. Бұл бөлінген 100 деген осы формуланы қолданып шығарамыз. Табылатын жалпы барлық жерінің ауданы фермер. Так, берілген жазайық. Алма отырғызған 72 гектарға. Бұл оның барлық жерінің 40% дейді. 72-ның 40% барлық жерін, міне. Барлық жерінің ауданын тап дейді. Барлық жерінің ауданын табу керек. Шешуі оңай ғана. Пропорция етіпті шығаруға болады, мына формамен шығаруға болады. Бізге енді екінші тәсіл пропорция жолын көрсетейін. Бізге аудан белгісіз, оны 100% деп аламыз. Гектар аудан белгісіз. Мынаның орнына астына 72 жазамын, мынаған 40 жазамын. Так, осыдан x таба саламыз. X табу үшін міне былай көбейтіледі. Мына сіздерге көрсете салайын, бұны да біліп алыңыздар. Былай көбейтіледі. Яғни x пен 40% көбейтіледі да, мына жерге 72 мен 100% көбейтіледі. Енді осыдан x табатын болсақ, 72 көбейту 100% бөлінген 40% болады. Так, қысқартамыз. 72 мен 100 мен 40-ты қысқартуға болады. Қанша? Бетеге болады ғой. Бағанағыдай мынаны 10-ға бөлеміз. Мынаны да 10-ға бөлеміз. Мынаны 10-ға бөлеміз, мынаны 10-ға бөлеміз. 72 көбейту
10, мынау 4 болады. 72-ні 4-ке бөлейік. 18 көбейту 10 тең 180 болады. Міне, 180 гектар жер бар екен. Жауабы 180 гектар жер аумағы. Так, осының екінші есебін қараңыздар. Екінші есебі так, осының екінші есебі сәл үзіліс болып қалды. Кешіріңіздер, қызыл бастың табан деп 2890 оқулық бар екен кітапханада. Бұл онда кітаптың, мынау, осы кітапхананың 85%-ын құрайды екен да. Ал бізге бастапқы кітапханада қанша оқулық бар екен белгісіз, соны тап деп жатыр бізге. X тап деп жатыр. Шешуі. X бар кітап X деп аламыз. Ол кітаптың бәрін кітапханадағы 100% деп аламыз. Себебі кітаптың бары 100%, бірақ ол бізге белгісіз, соны тап деп жатыр. Ал мына жерге 2890-ға 80% деп жазуға да болады. Және алғашқы формамен табуға болады. Шығарып жүрген формулаларыңызбен X тең болады. B-ға 2890-ды қоямыз да. Так, көбейтеміз 100%-ға бөлеміз 85-ке. Бірдестен қойып шығарып жатырмын. 2890 185. Так, мынаны 85-ті мынаған бөлетін болсақ, 34 шығады екен. Бірдестен 100% еді, 85-ке бөле салайға. Бұдан 34 шығады, көбейтеміз 100-ге. 3400 кітап бар екен. Жауабы кітапханада 3400 кітап бар екен. Болды, таптық. Так, 1001 есеп. 1145 есеп. Шебер 295 бөлшек дайындапты. Ол жоспарды 15%-ға, 18%-ға артық орындағандықтан, сразу артық болса 100%-ға 18% қосамыз. 118% болады екен. Міне. Қостық. Бұдан кеп ары қарай нені табуымыз керек? Шебер неше бөлшек дайындау жоспарлаған еді? Неше бөлшек дайындаған? Бөлшекті X деп аламыз. Табуымыз керек, Болды, X табу үшін 295-ті қоямыз. Бағана формулаға, мынаған 118-ді қоямыз. И бөлеміз 100-ге. Бұл деген сөз 295, көбейтеміз 100-ге, бөлеміз 118-ге деген сөз. Так, қысқартуға болады. Нешке қысқартамыз? 118-ді бөлеміз. Нешке бөлсек болады? 2-ге бөле салайық. 59 болсын. Мынаны қысқартайық. 2-ге, мынаны 2-ге қысқартайық. Сонда тең болады 295, көбейту мынау 50, мынауымыз 59. Ал енді енді не істеуге болады? 59 болса 49, 59. Жарайды, 295-ті 50-ге көбейтейік, кейін 59-ға бөлейік. 295-ті 50. Так, 295-ті бөлейік 59-ға. 9-дан береміз ғой, 5 түсіп 4 ойда. 5-ке. 5-ке бөлейік деген. 5-тен береміз. 5 жерде 9-дан 45 4 ойда, 25, 29 болады. Міне, сонда мына қысқарып 5 болады, көбейтеміз 50-ге. Міне 250 болды. Оңай ғана осылай шығара саламыз. Жауабы жоспарлаған бөлшек 250 екен. Бөлшек екен. Болды. Так, 1146 есеп не дейді? Мұсатқыштың 50%-ға арзандатылғаннан кейінгі бағасы 72.900 теңге болыпты. Так, арзандатылса болды. 100%-дан 10% шегеріп тастаймыз. Бұл 90% екен. Шықты. Енді осы арзандатылғаннан кейінгі баға 72.900 теңге болыпты. Онда 72.900 теңгені 90%-ға тең деп аламыз да. Алғашқы бағасын тап десе, мынаны X дейміз, мынаны 100% деп аламыз. Міне, берілген өзіне жазып, бірдесін шығара беруге болады. Берілген осылай жазып алдық. Бізге X тап деп жатыр. Шешуі. Сіздерге қайсы оңай, соны қолдана бересіздер. Маған мынау оңай. Яғни X пен 90-ды көбейтіп, 7209 пен 100-ді көбейтіп, шығара саламыз. Мына X табу үшін бүйтіп жазуға болады, Мына жерде тең болады 72.900 көбейтемін 100-ге, бөлемін 90-ға.
Так, нөлдер мен нөлдер қысқарады. Қысқартып тастауға болады. Сонда 72, 9, 1, 2, 10-ға көбейтесіз, 9-ға бөлеміз да. Бұны бөлетін болсаңыздар 81 мына 3 нөл арқасына қосылып осынша теңге екен. Жауабы алғашқысы 81.000 теңге болған екен. Кеттік. Көріп тұрған шығар. Енді 1147 есеп. Саяхатшылар баруға тиісті А пунктіне дейін қашықтықтың түске дейін 74% жүргенде дейді. Түске дейін 74% жүрсе, түстен кейінгісін табу үшін 100%-дан сразу 74% азайтып тастайын. Берілген жаза берейін сразу. Так, 100-ден азайтамыз 74-ті. 26%. Так, 26%. Бұл жүрілмеген. Мынау түске дейін 74% жүрген, мынау 26 жүрілмеген пайыз. Яғни жүрілмеген 65 километр қалды дейді. Онда 65 километрді 26%-ға тең деп аламыз да. А пунктіне дейін қашықтық неше километр дейді. Онда мынаны X деп аламыз да, мынаны 100% деп аламыз. Бізге әлі жалпы қашықтық қанша екені белгісіз. Ал енді осыдан X таба саламыз. Так, 65-ті көбейтемін 100-ге, мынаны 26-ға бөлем. Так, 65, 1, 2-ні бөлеміз 26-ға. 250 болады. 250 километр екен. Жауабы 250 километр екен. Алғашқы А пунктіне дейін қашықтық. Енді ең соңғы есеп шарт жасайын. 1148. 1148 есеп не дейді? Сатушы сатып алған көкөністі 1458 теңгеге сатып 60%-ын зиян шекті. 6%-ын зиян шексе бол, мен 100%-дан зиян шегу уже шегеру, алып тастау. Бұдан 94% қалады. Міне, сразу берген есеп жасай береміз. Ол көкөніс неше теңге сатып алған? Қанша теңгеге көкөністі сатып алған? Алғашқысын айтып отыр да. Бағасын, алғашқы бағасын табу үшін, яғни бетеміз 1458-ді 94% деп аламыз. Мынан X-ті 100% деп аламыз. Так, осыдан X табамыз. 1458-ді көбейтеміз 100-ге, бөлеміз 94-ге. Ал, Так, мынаны 94-ге бөлсек, 157 көбейтеміз 100-ге. Тең болады 157 теңге екен. Алғашқы бағасы. Неше теңге сатып алған ол көкөністі? Жауабы теңге болған екен сатып алғаны. Болды. Ал келесі сабаққа дейін сау саламат болыңыздар.